Бірінші біз бұл есепте поршынның тепе-теңдігі үшін теңдеулер жазайық. Өйткені поршын үстінде пружина бар, серпе бар, астында газ бар. Газдың қысымы үстіден пружинаның серпенің кері итеріп тұрған күші бар. Сол екеуі теңеседі. Сол кезде поршын бір деңгейде тұрады. Енді бір кез келген бір жағдайды қарастырайық. Газдың ішіндегі қысым P деген, ал пружинамыз болса жоғары қарай бір delta x-ке жылжыды. Сол кезде қарапайым астынан әсер ететін күш ол қысым, газдың қысымы көбейту аудан, жоғарыдан серпе оны итеріп тұрады, сондықтан K delta x деп жазайық. Delta x жаңа серпенің пружинаның ұзындығының өзгерісі. Енді осы жерде біз ойлануымыз керек. Графикке қарайтын болсақ, бізде қысым туралы қысымдар белгілі және көлемдер белгілі. А delta x-ті біз қалай жазғанымыз ыңғайлы болады есеп үшін. Енді менің ойымша бұл delta x-ті мына көлем бойынша көлемге бір байланысын тапсақ, жазалсақ сол өте маңызды болады. Ол үшін көлем бізде неге тең? Көлем аудан көбейтілген мына қашықтық. Мысалы бұны x деп алайық. Осы газдың көлемі. А көлемдер бізде берілген әр кезеңдерде. Енді ал пружина ешқандай нагрузка болмаған кезде ол өзінің ұзындығында болады. Яғни өзінің ұзындығы. Енді мен мына ара қашықтық арқылы жазайын. X 0 деп белгілейін. Сонда пружинаның өзгерісі, ұзындығының өзгерісі delta x. Бұл жерде неге тең болады? X азайту x 0 болады. Көріп отырсыздар? Міне. Мына жер өзгеріс қой. Мына жер delta x. Delta x. А ол мына x азайту x 0 болып саналады. Неге бұлай жаздық? Өйткені мына x-ті біз көлем арқылы жазуға болады. Өйткені мына газдың көлемі белгілі. V мысалы сол көлемдің ауданға бөлсек, мына x x бізде анықталады. Демек, қысым көбейтілген аудан тең болады K. Мына жерде жақшаның ішін x-тің орнына V бөлу S азайту x 0 деп жазуға болады екен. Енді демек, мына бірінші нүкте үшін мына жерге P1 V1 деп жазуға болады. Ауданы өзгермейді. Дәл сол пружина мысалы, мына жерді қарастырайық 1 мен 2-ні. X 0 1 мен 2-нің арасында сол бір пружина болғандықтан X 0 де оған өзгермейді бұл теңдеуде. Енді екіншісі P2 дейік. Екінші нүктеде P2S дәл теңдеу осы теңдеуді жазуға болады, бірақ V2 бөлу S болады, азайту X0. Осындай теңдеу жазуға болады. Енді мынаны ашып жазатын болсақ, жақшаны K V1 бөлу S азайту K X0. Мына жерде де K V2 бөлу S азайту K X0. Енді осында бізде екі теңдеу бар. Бізде белгісіз бұл жерде x0. Сондықтан одан құтылу үшін біз мына екі теңдеуді бір-бірінен азайтайық. Азайтқан кезде сол жақта p1s азайту p2s, оң жақта міне kv1s азайту k ks-ті жақша ашарсам, жақшаның ішінде v1 азайту v2 болады. Енді мыналар қысқарып кетеді. Минус kx0, минус минус плюс болып кетеді. kx0 екеуі бір-бірімен қысқарып кетеді. Енді бізде қарап отырсаңыздар, мынандай бір теңдеу шықты. S-ті жақшаға шығаратын болсам, P1 азайту P2 S тең болады K S V1 азайту V2. Енді бұл мына 1 мен 2-ші процесс үшін осы теңдеу жазуға болады. Демек, мына жерде K-ны мен 1 2 деп атайын. Яғни 1 мен 2-ші процессте бір пружина қолданады ғой есептің шарты бойынша. Демек, сол пружинаның қатаңдығы ол тең болады P1 азайту P2 көбейтілген S квадрат бөлінген V1 азайту V2. Міне. 1 мен 1-ші процесс пен 2-ші процесске дейін бізде бір пружина қолданады. Демек, мына теңдеуіміз бізде дұрыс. Енді екінші кезеңге келейік. 2 мен 3-ші процесте бұл жерде басқа пружина қолдануға болады және қолданылған, ол біздің есепте айтылған. Демек, бірақ бұл түзу сызық болғандықтан
Және оның өзінің бір басқа пружина болғаннан кейін оның x нөлі басқа болады, бірақ ол бәрібір қысқарып кетеді. Сондықтан дәл осы теңдеу бізде жазылынады. Сондықтан k 2 мен 3-те де дәл осындай теңдеу жазуға болады. Бірақ бұл жерде p 1 азайту, p2 азайту, p3 болады. S сол аудан бөлінген v2 азайту v3. Және 3 пен 1-ге оралған кезде де осыған ұқсас теңдеу болады. 3 1 болса p3 азайту p1 көбейтілген s квадрат бөлінген v3 азайту v1. Бізде бірінші мен және осындай жауап бізде пайда болады.